Жейс облысында 77 мың жасөспірімнің құқығы қорғалды. Бұл былтыр атқарылған іс. Прокуратура органдары балабақшада асханаларын тексеріп, көптің санитарлық эпидемиологиялық талапқа сай еместігін анықтады. Содан технологиялық карта жасалды, балалардың ас мәзірі қайта қаралды. Жасөспірімдерге қатысты жағдайды жақсарту үшін құқық қорғау органдарының өкілдері мен облыстық білім басқармасының қызметкерлері мектептерде кездесулер өткізіп жүр. Бұл шара буллинг, өз-өзіне қол жұмсау, оқушылардың бірін-бірі бопсалау секілді құқық бұзушылықтардың алдын алуға оң ықпал етеді, дейді мамандар. Облыста былтыр кәмелетке толмағандар арасында 28 қылмыстық іс тергеліпті.